Бүгін Ақтаудан Нұр Отан партиясының жанындағы ұлт денсаулығы мәселелері жөніндегі қоғамдық кеңестің отырысы өтті. Кеңесте медициналық қызмет көрсету сапасын арттыру бағыты бойынша атқарылған жұмыстың есебі берілді. Бұл партияның сайлауалды бағдарламаларының біріне жататын тармақ, яғни облыс азаматтарының өзге өңірлерге барып тегін емделуі немесе жол шығындарына жеңілдік секілді мәселелер қарастырылды. Кеңеске облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Аманбек Жұмыров келіп баяндама жасады. Сала басшысының айтуынша, 11 айда облыстан тыс жерге барып тегін емделуге 1223 адамға 92 миллион теңге берілген. Сондай-ақ ең ушығып тұрған мәселе маман жетіспеушілігіне байланысты биыл өңірге 130 дәрігер шақырылған. Екі жерге мамандарды ғана көбірек тартуымыз керек. Алдағы уақытта жоспарларымыз бар. Жаңаөзен қаласында мысалы көп бейінді аурухана ашылу керек. 100 төсектеп содан кейін енді облыстағы алдағы уақытта осы Мұнайлы ауданы бар. Салынды келесі жылы несі басталады, құрылысы басталады. Сосын жалпы 400 орындық көп бейінді қалалық аурухананың да құрылысы 2022-де басталу керек. Сол бағыттағы біз осы мамандарды алдын ала дайындау, оларға бана мамандарды тарту бағытындағы жұмысты орындауға осы денсаулық сақтау жүйесіне кадрлерді тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі 2022 жылы бастап шешілсе, бізге де жеңіл болады деп есептейміз.